Терроризммен күрес, ушқан геосаяси жағдайда Азия экономикасын сақтау. Бүгін Астанада Азия басшылары осы және өзге де өзекті мәселелерді талқылады. Сонымен қатар аймақтағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөндегі кеңестің трансформациясы туралы Астана мәлімдемесін қабылдады. Бұл құжат кеңесті халықаралық ұйым ретінде жаңа деңгейге көтереді. Саммит аясында кеңеске Кувейт қосылып, мүше елдер қатары 28-ге жетті. Отырыста тағы қандай мәселелер көтерілді, олар қалай шешілмек? Маржан Жұмабай баяндасын. Әскери техника, ұландар, кешелі бері полиция күшейтілген режимде жұмыс жасап жатыр. Қала сыртына блокпосттар қойылды, біраз көше жабылды. Өйткені Астана саяси лидерлер жиналған аренаға айналды. Ал 11 президент пен 50 делегаттың қауіпсіздігі Қазақстанның мойнында. Осымен 6-шы рет ұйымдастырылып отқан жиын соңғы рет 2019-да өтті. Одан бері пандемияда болды, қазіргі әлемдегі саяси картинада мүлдем бөлек. Сондықтан бүгін саммитте сөз алған саяси лидердің бәрі бұл мәселені айналып өтпеді. Сегодня мы живем в условиях беспрецедентного геополитического шторма. Бүгін біз бұрын соңды болмаған геосаяси дауыл мен әлемдік экономиканың өсіп келе жатқан дағдарысы жағдайында өмір сүріп жатырмыз. Біздің алдымызда тұрған ерекше маңызды міндет бұрын соңды болмаған қауіп-қатерлер жағдайында халықаралық қатынастарда тұрақтылыққа қол жеткізу. Көп жақты механизмдерге жаңа серпін беру және ашық диалогқа оралу өте маңызды. Соңғы кездері Азияда шиеленіс көбейді. Қырғызстан мен Тәжік шекарасындағы қақтығыстар, Әзербайжан мен Армения арасындағы жер дауы. Сондықтан Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Азия тыныш болса, біз тыныш деп бейбітшілікке шақырды. Геосаяси шиеленістер мен қақтығыстар артып келе жатқан тұста сенім мен ынтымақтастық әлсіреп барады. Қазіргі дағдарыс халықтың осал топтарына қатты әсер етіп, кедейлікті, аштықты ушықтырып, әлеуметтік саяси толқулар тудырады. Азияның бейбіт әрі өркендеген аймақ болуы бәріміз үшін ұтымды. Заман сынақтарын бірге жеңіп, Азия мен бүкіл әлем үшін жарқын болашақты қамтамасыз етейік. Соңғы геосаяси жағдайлар Ауғанстан мәселесін екінші орынға сырды. Бірақ Ауғанстанның қайтадан халықаралық террористік хабқа айналуына жол бермеу керек, дейді Өзбекстан басшысы. Особое внимание требует ситуация в Афганистане. Ауған проблемасында кең ауқымды ымыраға келіп, жаһандық деңгейде шаралар қабылдау үшін халықаралық келіссөздер тобын құруды ұсынамын. Ол үшін Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясына Азия елдерінің бірлескен үндеуін жолдау керек. Онда Ауғанстан билігі мен тараптардың өз міндеттемелерін кезең-кезеңмен орындауын белгілейтін алгоритмдер қаралуы тиіс. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев геосаяси ахуал кезінде Азия экономикасын құлдыратпау үшін жаңа логистикалық бағыттарды меңгеруді ұсынды. Сондай-ақ азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған жасыл дәліздер ашу бастамасы көтерілді. Ал бұл идеяларды іске асыру үшін бүгін ортақ қор құрылды. Мәселелердің шешілуін ұйымға тағы 2 жыл төрағалық ететін Қазақстанға да қалайды. Маржан Жұмабай, Ерлан Сарманов, Атамекен Бизнес.